қазіргі кезде осы хакатон, ол мен мақсаттарыма беспем, бір қолдау сияқты болып келді да. Мен ұстазым, мектептегі информатика пәні ұстазы, осы веб-хакатонға қатысып көр деп айтқан. Біз тағы да бір қызбен бірге қатысып, осы бүгінгі финалға өтеміз деп үміттеніп, өзіміздің осы үш күнге толығымен салдық. Бүкіл күшімізді. Яғни, үш күн ішінде, бірінші екі күн мен осы сайтты жасап-жасап, үшінші күнге қоймаған ұнамай қалды деп, оны қайтадан үшінші күнге бәрін ауыстырып жібердім. Бірақ та сонда да өтуге өтіп, осы финалға келіп тұрмын. Бұл дизайн бағыты, ол адамның өзінің шығармашылық көзқарасын білдіру жайлы. Және де, осы веб-хакатонның ұйымдастырылу өзі біздің шығармашылық мақсаттарымызды және де потенциалымызды ашып тұрады. Инстаграм, Ютуб желілерінде өте көп кездесетін болған. Өзін дұрыс көрсету және де өзінің ішкі әлемінді сайт арқылы басқа адамдарға көрсету және олардың өмірін өзгерту жайлы болған. Қазіргі кезде адамдардың бәрі қара-ақ киініп, өзінің индивидуальностін жоғалта бастады. Және де осы өзімнің жобам бойынша мен адамдарға ашық түстерді көрсетіп, және де мен салам, мен жасаған сайтым бұл қаржылық сауаттылық болды. Ол өте сондай бір ауыр тақырып болса да, оған кішкене оны ашып, оны басқаша түрде көрсетіп, және де жас адамдарды осы сайт бойынша қаржылық сауаттылықты зерттеуге бағыттандырады.